өзіміз ғой. Қайырлы кеш, эфирде өзіміз ғой. Әдеттегідей сіздермен бірге мен, күшті қыз Анара Батырхан және менің әріптесім Ерке Бұлан. Бүгін біздің қонақтарымыз Тұрар мен Алиша. Иә, керемет әншілер, қазіргі таңда хит мейкер десек артық айтпаймын. Тұрардың мен өмірімде бір әнін тыңдағам. Қандай әнін? Өмірімде бір ақ рет әнін тыңдағам деген қалай? Жоқ, андай сүйіп тыңдайсың ғой бір әнді. Ертегідей, ертегі емес, ертегі. Айтпаш сол жерін. На-на-на-на, ғашық болдым неліктен, на-на-на-на-на-на-на, еріп кен. Жатқа біледі екен, сен кеше жалғастырай. Тұрар, көрдің ба? Ерке Бұлан сенің прям фанатың, сөз жатқа біледі. На-на-на-на-на-на. Ең басын на-на-на-на білеміз болды, я. Көңілге қалай? Жақсы, күшті, рахмет. Шақыртуларыңызға рахмет. Келгендеріңе рахмет. Тұрар, сен жаман, қазір турдан тур, концерттен концерт деймін. Қай жаққа? Қай жақтан келдің? Біз Талдықорғаннан келдік, кеше ең соңғы концерт осы. Мен туған жерім. Енді Құдай қаласа, екісі күні Уральскіге кетіп тұрмыз. Оралға, мен туған жеріме. Көрдіңіз, сіздің туған жеріңізден келіп, сіздің туған жеріңізге кетіп. Я, сен әдейі бара жатсың ғой. Иә, әдейі соған планда келгенбіз. Қалай өтті? Жақсы болды, жақсы болды. Бай, енді айтпаймын, прям вау деп, бірақ жақсы. Өзіңе ұнады. Иә. Қанша концерт бердің? Енді біз биыл уже бір 8-9 жеке кеш берген шығармыз, 8 биыл. Маған жаңа редакторлар айтып жатыр да, біздің Тұрар қазіргінің Қайрат Нұртасы дейді. Неге деймін ғой, Қайрат Нұртас кезінде естерімде ма, бүкіл ауылға барып концерт қойып жатыр, Тұрарға соны істеп жатыр дейді. Қалаларға барам, енді ауылдарға әлі, мен қалаларды бітірген жоқпын. Біз енді көп мүмкіндік болмады ғой концерттер істеуге осы уақытқа дейін, карантин болды, одан кейін тағы неше түрлі жағдайлар болды. Енді барып келіп жатырмыз, сондықтан әлі бітіре алмай жатырмыз қалалар. Қалалар, үлкен қалалар біткен жоқпыз. Үлкен қалалар бітіріп, сосын барып аудандарға баруға болады. 2022 жылдың мен үшін ең үлкен, жалпы менің өнер жолымда ең үлкен концерт болады. Осы майдың аяғында 29-шы майда қойып жатырмыз. Алматыда ашық алаңда open air форматында болады. Көптеген мен достарым қонаққа келеді. Садрадин, Әмірет, Мираш Жүгінісов, тағы да өте көп жігіттер қонақта болады. Қай жерде болады? Алматыда. Біз енді қазір точно шешкен жоқпыз. Бізде екі вариант бар. Немесе амфитеатрда, парк Горького, немесе мұндағы трамплинде. Өте үлкен форматта концерт болады. Күтеміз міндетті түрде. Енді Тұрар, Тұрар деп жатырмыз. Алиша. Алишаны қолдап қояйық. Бұл енді Алишаның ең бір алғашқы үлкен сұхбаттарының бірі деп айтсақ болады, Алиша. Көп рахмет шақырғандарыңызға. Сен мен жеке танысқанымызға өте қуаныштымыз. Мен де қуаныштымын. Барлығы тамаша ғой, көңіл күй жақсы. Сен турға бірге барасың ба Тұрармен? Иә. Қатысасыңдар. Сізде қасындамын ғой. Ойбай, не деген? Сізде қасындамын ғой деп. Кішкентайын өлең айтасың ба негізі? Иә. Кішкентайымнан деп айта алмаймын, 6-шы класстан ғой. Продюсерің Назира ханыммен қалай таныстың? Қалай келдің жалпы сол продакшнға? Осыдан иә, бір жарым жыл бұрын NG продакшнға кастинг жүргізілді. Сол кезде кастингке қатысып, солай таныстым. NG деген не ма? Бұл New Generation, новое поколение деген сияқты. Вау! NG продакшнға келдім. Содан көп нәрсе өзгерді бір жарым жыл уақытта. Тфай-тфай, тек жақсылық жағына болып жатыр бәрі. Тамаша. Жаңа дуэттер күтеміз сендерден, иә? Бүгінде біздің студияда керемет ән шырқалатын болады. Сай ол тосын сый ғой көрермендерге. Бачын шығардың бәрін. Мен көрермендерден ештеңені жасыра алмаймын. Кстати, бізде Алина екеумізде Құдай қаласа, менде новый альбом шығып жатыр. Сол альбомның ішінде тағы бір дуэт бар. Тоже жақсы бір ән. Осы жақын арада. Атауы бар ма әннің? Атауын әлі қойған жоқпыз, бірақ жақын арада шығады. Майдың аяғына дейін. Алина екеумізден тағы бір дуэт болады иншалла. Мақтан, мақтан, мақтан. Тұрар, сенің жақында Түнмен атты әннің жалпы чарттардың екінші орнында тұр. Осылай жарып кетті. Чарттардың үздік қатарында тұр десе, екінші орнында түсіре салған деп. Екінші орнында тұру чарттарда, менің ойымша, бұл үлкен жетістік. Құдай қаласа, бір-екі күнде көтерілеміз. Осылай жарады деп ойладың ба, күттің ба? Енді иә деп айтсам, қалай қатты өзіме көп алған сияқты болды ма? Кішкене не болса енді скромный болайын ма? Жоқ, негізі вообще деп. Жоқ, негізі оның бәрі алланың қалауы. Жоқ, бір болады ма ән жазған кезде мынау Тибет деген? Мен ол сезім вот менде всегда қате болады. Мен Тибет деген... Қай әндермен қателесің? Мысалға мен сені жіберемін осындай қатты Тибет деп ойлаған жоқпын. Менің қазіргі ең популярный өлеңдерімнің бірі сені жіберемін. Кешір мені, сені жіберемін деген. Енді бұл ән не үшін хит болған? Сіз бастайын ба табуды? Бастауын қояйын ба? Даже мен білемін ғой, бірген ма? Еші андай ғой да бір емес, бірнеше өлең арнады. Бірінен соң бірі андай кино сияқты. Бірінші шесі, екінші шесі, шесі. Сол өлеңдерім, өзің ғана деген өлеңдерге мысалға мен онда қатты қоймағам. Сондықтан бұл андай
Нурлан Испанов ағамыз айтатын еді ғой. Хит деген. Хит деген везеу сияқты кімнің бетіне қашан шығатынын көп білмейсің дейді ғой. Тура айтқан екен негізінде. Иә, сол сияқты оны. А оны құтамайсың, просто тура айтқан екен негізінде деп Абайдың сөздері. Везеу тұрлайын көрді ғой. Иә. Сондықтан шығару керек өзің шын жүректен и содан кейін тыңдармандарға өздері бағасын береді. Қазір бір әншіліктің жаңа біздің Қазақстандағы жаңа уровень пайда болған сияқты. Өйткені Тұрар бүкіл әндеріңді әні мен сөзін өзің жазасың. Бізде көп Аршат, одан бөлек Ару, өз әндерін өзі Қазбек Құрайыш деген кісі бар мысалы. Калифорния. Калифорния. Қанай. Қанай бар. Жалпы Михабай. Жаңа леп, жаңа бір... Өз әндерін өзі жазып, өздері айтып жүрген әншілер қазір бұлай қарап. Солай, жеткізу. Негізі бұндай нәрсе шет елде, немесе Россияда болсын, ТМД-да ол баяғдан келдіген. А бізде бір буквально... бір композиторлар бар тұғын, бір ақындар бар тұғын, еще барлығын өлеңдер бір-біріне ұқсас еді, көп моменттерді біреді. А қазір енді әркімнің өзінің айтары бар, халыққа деген өзінің жеткізетіні бар, сондықтан ол күшті деп ойлайды. Оған не леп берді? Білмеймін, біріншіден тыңдарманның талғамы өсті деп ойлаймын. Біріншіден, өйткені қазір қуанарлық жағдай. Иә, біз сосын екіншіден бұрын шынында келгенде жастардың көбісі қазақша өлең тыңдамайтын. Бұрын біз қазақша өлеңдер тыңдайтын кезде жастар оны онша емес қарайтын еді жастарға, ой сен қазақша өлең тыңдай. Қазір жастар смел айтылады, мен Мирастың өлеңін тыңдаймын, мен Райымның өлеңін тыңдаймын, мен ұялмай тыңдайтын дейсі. Сондықтан иә. Өзің кімдердің тыңдайсың? Өзіміздің Қазақстанда, өзіңнің замандастарыңнан. Өте қатты жақсы көретін кәдімгі өзімнің плейлистімде бар ол Райым. Мен қазір айтайын, Таспай деген жігіт бар. Мықты. Ол да өзі жазады. Ол да өзі жазады. Бізде Таспай. Алиша, сен ше? Кімді жақсы көресің? Мен тоже Райымды жақсы көрем. Мирас бар. Мирас бар. Өзіміздің Мирас бар, Садрадин бар. Қазіргі жастар шығып жүр ғой. Еңлік бар. Өзеннен шығып жатқан әртістер бар. Тұрарды ұмытып кеттің. Тұрар ол сама собой ғой, так тыңдаймыз. Бар плейлистта көп әндерімен жақсы көремін. Тұрардың өлеңдері. Жамандайсыз. Тек біздің дуэттер ғана ұнайды. Плейлистінде тағы қандай әншілер отыр? Маған қызық. Сол бізде Қазақстаннан сол жаңағы жігіттер, мен айтқан жігіттер. Сосын маған қазір Калифорнияның да творчествосын айтып кеткені өзінің бір вайбы бар. Қанайды жақсы көремін. Біз қазір қазақша өлеңдерді кәдімгідей не то что бұл менің досым немесе танимын ғой деп тыңдамаймыз, қазір қазақша өлеңдерді прям музыкадан ләззат алып тыңдауға болады. Қазір қазақша өлеңдер современный, модный болып кетті. Иә, еш батыстан кем жоқ, менің ойымша барлығын. Не вообще, неден де ішінгеден. Бізден үйренсін олар. Бұл қазақ тіліне деген өте күшті нәрсе деп ойлаймын. Осы арқылы біздің қазақ тіліміз өте керемет деңгейге көтерілді. Дұрыс айтасың, Тұрар. Жаңа өзің айтып жатсың ғой, міне шын жүректен шығу керек деп. Әндеріңнің барлығы мағыналы, өмірден алынады, иә? Қазір музаң бар ма жалпы? Сол музы таппайдым. Іздеп отырмыз. Алиша ше? Ол Алиша енді біз бір продакшнамыз, бір ағалы қарындасты болып араласамыз. Біз оға дейін таныспыз ғой, негізі кішкентайымнан көріп келе жатыр да. Ағаң ретінде өнерде, иә? Бірақ та қосатын адамдар бар шығар. Бар, бар, бар. Бар, анау. Ана видеодан кетті ғой. Мен... Жоқ, оправдан нәрсе ғой қосқан негізі. Алиша әдемі, жап жас қыз, мен жас жігітпін сондықтан. Әдемі деп айта жаздады. Жоқ, тоқайтар, сен жаңа не деп айттың? Алиша басы бос, жап жас қыз, ал мен жап жақсы балам дедім. Басы бос. Жас жігіттен. Жақсы жігіт, бірақ басым бос, басым бос. Сіздің де басыңыз бос, иә? Ой, бастамаш. Алиша, енді продакшнмен келісім шарт бар, білеміз, иә? Келісім шартта ең басты жасауға болмайды деген нәрсе сен үшін бір көңіліңе тиетін немесе өзгертсе ғой осыны дейтін. Жоқ, ондай жоқ. Ондай жоқ, мен оқымадым десең. Қандай шарт бар мысалы? Күйеуге тиюге болмайды, иә? Иә. Қанша жыл? 5 жыл. 5 жыл. Қанша жыл өтті сендерде? 1 жыл өтті ма? 1,5 жыл, иә. Менде 1,5 жыл өтті. Тұрар, саған да сондай ма? Күйеуге тиюге болмай ма? Маған негізі вообще күйеуге тиюге болмайды. Продакшнға кірмесе ма? Соны бүйтіп қайтадан істейміз ба деп сұрап жүрмін. Жаңа леп деген сайын ба?
осындай жаңа әдеттерге қалай қарайсыздар деп. Құдай сақтасын. Бар ма ондай мысалы? Үйленуге болмайды деген. Жақсы, жоқ ондай жоқ бізде. Жоқ, Алина да не шығар, бірақ мен енді біз продакшнға келген кезде менде Назира ханыммен бізде андай любой нәрсені біз переговор арқылы шеше аламыз. Шеше аламыз. Егер де мысалы сен сүйіп қалсаң, мысалы, не продюсерің, не сүйіктіңді таңдау керек болса, кім таңдайсың? Не продюсерің, не сүйіктің? Біріншіден, ондай выбор болмай қойсын. Вообще, еш қашан. Бірақ болып қалса? Екіншіден, егер де... Мынандай сұрақ болмай қойсын? Мына сұрақ онша емес, бірден сразу. Жоқ, не ғой, мынандай нәрсе бұл жерде. Мен всегда өзімнің продюсерімен бірінші очередь доспыз. Бізде әрқашан қолдайды, любой нәрседе қолдайды, сондықтан сөйлесу арқылы барлығын шешуге болады деп ойлаймын. Ондай проблема болмайды деп ойлаймын. Дұрыс, болмай қойсын, Назира ханымды енді алдында да сен өзің мақтап жүресің, сондай түсінігі мол адам ретінде заочно танимыз деп айтсақ болады. Сізге менен бір жалынды сәлем. Еркебұлан, негізінде... Анара продакшн кірінде отсын. Аттандай, мақтап. Жоқ, мен негізі адуш айтамын. А, бұл? Әрсізді, иә. Назира ханым, онда менде... Асияки случай. Сен айтпайсың мияш қылмасын дәртіңді. Негізі шын атыңыз Алина, дұрыс қой? Неге Алиша? Неге Алиша ол көтті? Дұрыс. Неге сол бір әріпті ауыстыруға бола? Жоқ, ол негізі бірақ әріп емес. Ол жерде НЖ-ға келген кезде солай ауыстырайық деп айтты. Сосын қалай-қалай деп отқан кезде Тұрар тапты оны. Бүйту керек деді ма Тұрар? Кәс. Бүйтіндара ауыстырам. Бүйтіп, тонға айтып. Ша. Жоқ, ені шыны басына қоямыз. Жоқ, болмай. Фамилиясы? Фамилиям Шакир ғой мен. Алина Шакир. Алина Шакир. Неге Шакиры деп қойсың? Бар ғой Шакира, бірақ Алиша да батыста бар негізінде. Негізі Алиша Кенч деген әнші бар, е? Алиша Кенч. Кейспа Кенч. Кейч деген. Қызлардан жеке болады, іште алмай. Алиша Кенч қазылпадан. Бізде аздаған жарнамалық үзіліс, жарнамадан кейін сіздер Тұрар мен Алишаның орындауындағы «Болмайды» атты әнді тыңдайтын боласыздар. Сол үшін арнадан алыстамаңыздар. Білесің бе, Еркебұлан, Тұрар 2021 жылы 10 концерт берді, бірақ та биылға сенде 30 концерт берді. Тұра тұр, сонда 21 жылы пандемия кезі, бәрі маскамен жүр, кипиш. Толғы айтып отырған. Сен концерт берісің, алай. Біз жалпы жеңіз. Назира ханым үшін мен біраз нәрсе шешеді. Ош, менен екі сәлем десе. Не, біріншіден сол 21 жылы біз ең бірінші концертті бастадық. Бізге Алматы аренаға ішке берген жоқ рұқсат. Біз сосын одан да тайынбадықта сыртына істедік. Алматы парк сыртына, Алматы арен бірінші концерт. Мен Алматы аренің қарама-қарсы Алмалы дейтін жігіт отырғанда сендер ма сол? Бірінші концертті біз Алматы аренде былтыр екі концерт істедік. Бірінші концертті біз кәдімгідей парковканы жауып, сол жерге сахна құрып, үлкен қылып бірінші концерт істедік. Шын мынандай нәрсе бар ғой, шын қаласаң сен ештеңеден қайтпайсың деген сияқты. Сондықтан ойдағы нәрсені асыру үшін. Екінші концертте біз өте қатты талаптармен істедік. Біз бастап концерт, біз жаңағы ол кезде маска кию керек болатын. И билеттерді мысалға үш орын тастап кетесің да келесі адамнан сатасың. Сол халық дата көз степені жаңағы концертке құштар болды. Оның ешқайсысына қараған жоқ. Еш ана немен кіретін еді? Ашықпен. Ол вакцинированный болуың керек. Сондықтан біздің бірінші концерттер өте қиын не деп еді. Қазір енді шүкір. Қысқасы Тұрар біздің Қазақстанның жастарын көбісін вакцинациялауға көмектесті. Ашық маска жүктеуге, маска тағуға. Рахмет. Жалпы негізде концертте қалған ең қызықты оқиғалар бар ма? Бар ғой, көп қойып концертте. Немесе менің ойымша көп қызықтар региондарда болды сияқты. Біз аудандарда, Қазекең таза, өзіміздің жерлерде. Недавно бізде батыста болды, Атырауда болдық. Жалпы енді батыстың менталитеті, мен әрі барған сайын, мен жаңа өзенге барамын, Ақтауға барамын. Саң қаласың ше, шында. Қалай біз бір Қазақстанды тұрып, қандай разымыз. Біз еші бізде мынандай ситуация болды, біз Ақтауда концерт бердік, Ақтаудан Шымкентке ұшып келдік, как будто бір басқа елге кетіп қаласың. Әлемде жүрсің. Шымкенттегі, брат, деген кезде, аяқтан не ұққан дей. Разница бар ма менталитетте. Енді ол күшті, енді әр жердің. Зато батыстың жігіттері, батыстың адамдары грубо болмаймын, зато өте қатты шыншыл. Өтірік айтпайды, бірдеңе істемейді, бетке айтады. Ол жері өте қандай кайф. Осы недавно Атырауда дәріс болды, концерт болды. Сөйтіп концерттен келдім, мен гримеркеге кірдім.
кірген кезде охрана есік жауып отыр еді, біреу келді. Енді келді де, сүліп кетсе лайық деді, охрана дейді, шыға тұрш, и не ол дейді, деп, бұл. Сразу ше, андай, вообще не істеген жоқ қой, ерексіген жоқ, екеуші. Дүк-дүк деді, и сосын, главный, ана екеу төбілісе отыр ғой, кәдімгідей. И екінші охрана, өзінің охранасы бейнетер жіберді де, есік жапты, атырау ғой, брат, деп, нормально отыр. Сосын бейтіп тұрсың. Сосын біз атау ғой, брат, деп қойды. Ананы өзің охранасы итер жүрді есікте ше. Атырау ғой, деп есік жауып қойды. Мен айттымда риза болдым, басар жоқ. Жігіттер риза болды. Еще вот дым, кәдімгі көрініп тұрды, обычный нәрсе. Біздің басының жігіттері қызуғанды. Шынымен кіші жүздің жері ғой, енді қанша жүздің тарихтан келе жатқан нәрсе. Сондықтан да абылайынша келгенде барлық қазақ. Күшті. Күшті, конечно, я. Біз енді... Әр қазақ менің жалғызым. Я, батыстың жігіттері... Мен ақ айта салайын. Батыстың жігіттері анау қызылғанды, любой нәрсенің істеген, сондай нелер көрініп тұрады да, прям қатты көрініп тұрады. Сен кіммен төбелестің, Алиш? Мен сахнада Тұрармен төбелесемін, сен де десең. Көбінесе енді Тұрарды біздің ана дуэтті айтатын кезде қызғанады ғой. Шақырған кезде шақырма деп ақайлайды. Дада қызғанып отырмыз. Бір рет, короче, неден ең қызықты болған, ең хит болған біздің видео ол Шымкенттегі ғой. Өйткені біз гостиницада жатырмыз, ертесіне кімге тұрды? Бөлек номерде жатсыңдар. Иә, бөлек. Жоқ, енді бәріміз сұйықтамыз ғой, мен продюсерім қасындамын ғой. Иә, сөйтіп айтсын. Сөйтіп дайректке кімге тұрарға жазып жіберіпті, Алиша саған жоламасын, жоласа шашын жұлып кетемін деген сияқты қылып. Сен оны қалай оқыдың? Сен басқа номерге жазған, мен историяға салып қоямын ғой. Жоламай деше. И бұл типа маған ескертіп тұр, енді Алиша ертең байқа деп, бұл сторисіне салып отметка жасайды. Мен өзіме салам да, сен одан да жүрегіңді дайында кел ертеңге деп жазам. Мынау әдейі қыдырап жатсың ғой сені. Макгрегормен төбелесіп қойшы. Оңай шағылар жаңғақ емес деп тұр ғой. Сөйтіп мен сахнаға шығамын да, кеше жазған қыз кім деймін, еще кім тұрарды тиісіп айтады да, енді кім айтып жатыр еді кеше деп. Сөйтемін да, енді сол моментте жаңағы екеуміздің рэп партиямыз бар, сол жерде қатты жақындап тиісемін ғой тұрарға. Содан кейін бір екі қыз талып жатыр еді ғой десең. Қыз қолын көтерген жоқ па, қайсың еді деген кезде? Жоқ, а? Жоқ, ол қыз емес екен, сөйтсе жігіт екен. Бір бала ма? Тұрарда ғана бар емес қой, подписчиктер, мен де подписчиктерім жазды. Ойбай, ол кім, қазір ертең барамыз, біз кім сен шашың жылайын деп жатқан деп. Так что десең. Қорғайды бір-бірін. Бағана... Бір нәрсе сұрап жүрейінші ма? Мысалы, әртүрлі әншілерде бір не бар ғой, фан базалар бар ғой. 91-ның Eagles-лары деген сияқты. Менде жоқ ондай. Менде жоқ ондай. Мен басында сол фан базаға ат қойғатты кезде, сосын мен айтамын да, жоқ, не істейсіңдер, жалпы мен не істейсің, сендер барлықтарың көздерің азан шақырып қойған аттарың бар ғой дедім да, сол қоймады прямой эфирде. Онда сендер тақыр бастар болды. Әшін айта саған ғой, соған бір екеуі бар енді ішінде арасында. Жоқ, ол жай ғана, жоқ жай. Ол әзіл, қалжың әңгіме ғой. Бірақ қойсаң егер қалай қоятын едің? Білмеймін. Жалпы мен өйтіп қойғым келген жоқ, өйткені шынында. Өйткені ол бір жағынан күшті фан-базаң болған, ондай біздің бірдің. Екінші жағынан олар бөлектене, дептің біреумен ұрсат, бірдеңе, ана, не қателесі. Жалпы біздің, мысалы, жаңа біз айтып кеттік, қазіргі поколение бар. Сол поколениенің общий одан тыңдармандар болсын, сондықтан мен бөліп жарып алуым керек. Ежан, не деген сөздер, неке? Өте ақылды жігіт, басы бос Тұрардың. 96 жылғы, мен 92 жылғымын. Төрт-ақ жас арамызда. Осы жерде қазір осы бағдарламаны көріп отырып, ешкім маған ренжімей ма? Анара, сен шашыңды. Алиша жауып ұста шашты. Жоқ, мен Алиша туралы айтып отырған жоқпын. Еще мен де біз өзіміз ғой, брат. Әрине, бәрі қалжың. Бағана айттым ғой, бағдарламаның соңында сіздерге бір кішігірім сюрпризіміз бар деп. Міне, соған оралайық. Бірі ол Тұрар мен Алишаның бізге арнаған дуэті, ол болмайды деп аталады. Болмайды. Жалпы мен бұл әнді туралы айтып кетейін. Айтшы, иә. Бұл әнді мен продакшнға келген кезде жаздым, бірақ өте андай ұзақ уақыт дуэт айтатын қыз таппадық. Біз шынында. Бізде енді ол кезде Алина продакшнда жоқ. И бұл әннің маған қатысы жоқ, менің достарыма қатысы бар. 4-5 жыл жүреді, бір-бірін қатты жақсы көреді, бірақ айрылысып кете береді. Андай токсичный отношение дейді ма? Бұл жерде екеуі немесе не бір-біріне қосыла алмайды, не
басқа біреуге де бере алмайды. Бір-бірін жақсы көреді, айырылсайық деп айтады, қояйық дейді, бірақ қимайды. Қимайды, иә. Басқа бір жанағыдай жігітпен жүр, қызбен жүр дегенде сізге қызған өліп кетер жазады. И дәл сондай нәрсе бұл жерде куплетте. Ол айтады, тоқтатайық, болды жетер дейді. Қызды айтады, болды шаршадым дейді, бірақ қайырмасында болмайды, сен ешкімге бере алмаймын, қызғаншақ ясында. Бұл жалпы оқиға саған қатысы жоқ деп сен айта аласың ба? Иә, бұл мен достарыммен осы өз көз. Сен саған қатысы жоқ. Иә, бұл көз алдымда болған отношение туралы жазған бұл нәрсені. Жарайды. Ендеше осы әнді қатты тыңдағымыз келіп жатыр. Сахнаға шығып бізге орындап берсеңдер, махаббат. Браво, браво! А, бұл өзіміз ғой бағдарламасы, бізде бүгін қонақта болған Тұрар және Алиша. 29 мамыр, ұмытпаймыз, Алматының әйтеуір бір жерінде Open Air Тұрардың концерті болады. Міндет түрде барыңыздар. Керемет. Сау саламатта болыңыздар, өзіміз ғой.